Медицинаның дамыған заманда қазақтың сынықшылық өнеріне сынай қарайтындар жоқ емес. Айкуне ата-бабамыздан келе жатқан емдеудің ерекше тәсілі. Көшірмесі жоқ жаттығу түрі 20 жылдан бері қолданыста. Ресейде патенттелген айрықша гимнастиканың сырына әріптесім үңіліп қайтты. Айкуне көне түркі тілінен аударғанда айт және күнә қателігіңді түзе деген мағынаны береді. Яғни адамның өз ағзасымен жұмыс істеу арқылы көптеген мүмкіндіктерге жол ашады. Жаттығулар кейбір бұлшық еттер мен омыртқаға ғана әсер етіп қоймай, аурудың қай жерде екенін анықтайды. Қолданыстағы мыңнан астам тәсілді жинақтап, айкуне деп аталатын жаттығу түрін ойлап тапқан Абай Баймағамбетовке Ресейдің ең үздік шипагері деген атақ берілген. Айкун, луна, солнце. Айкүне деген сөз ай мен күннің қосынысынан алынған. Ай шуақ шашып, күн жылулық береді. Сондықтан деніміздің саулығы басты орында. Білетіндеріңіздей, біздің омыртқа жоталарымыз барлық қызмет атқарады. Біз сабақтарымызда денемізді дұрыс қалыптастырып қана қоймай, омыртқа аурулары мен омыртқа арасындағы жарық асихондроз, кеуде, бел, құйымшақ аудандармен терең жұмыс істейміз. Сонымен қатар, бұл жаттығулар есту, көру, тыныс алу мүшелерінде жақсартады. Айкуненің әрбір жаттығуы қазақ руларының таңбасына ұқсас және сол рудың атымен аталады. Бабаларымыздың мәдениеті мен түрік даналығының таратушысы дегенге саяды. Мұнда 2000-нан астам тірек қимыл түрлері бар. Мәдениетіміздегі атқа отыру, молдас құруының өзі талай ауруға ем екенін растайды. Енді қазір қоғамның бір мәселесі жалпы бізде айталығына әрекетсіздік көбінесе қимыл қозғалысының жоқтығы. Соның әсерінен қазіргі таңда омыртқа ауруларының көбеюі белең алып келе жатыр. Омыртқаның түзелуіне бұлшық еттер дейміз ғой, сол бұлшық еттердің дұрыс жұмыс жасауына өте көп ықпалын тигізеді. Сол арқылы, мысалы, смещение деп жатады. Әр омыртқа қисайған сәтте ол белгілі органдарымыздың барлығы енді өзінің орнынан жаңағыдай қисаяды, орнынан таяды. Сол қалпына келтіруге осы айкуне гимнастикасы бірден-бір себепкер деп айтуға болады. Өйткені омыртқа бұл орталық нерв жүйесін барлығы омыртқа ұстап түрдеуге болады. Омыртқаны сөйту арқылы бізде бүкіл проблеманы шешуге болады деп мен шын мәнінде нық сеніммен айта аламын. Гимнастика барысында алынған білім мен дағды адамды сыртқы агрессияға икемдейді. Толғаны белгілі нысанға жеткізіп, денсаулығы мен өміріне, қоғамға жауап етеді. Ем өте керемет. Алғашқыдан өзімді жеңіл сезінем. Көбінесе бас ауруы, межпозвоночный диск, аяқ пен қолғы істемей қала беретін астана. Менде жүрек сосын. Әзір жақсы. Мұнда емделушілер өзін-өзі сауықтыру әдісін қолдана отырып, салауатты өмір салтымен жүруді місе тұтады. Қазіргі уақытта Ресей, Европа, Америка, Қазақстанда айкуне ізбасарлары 10 000-нан асады. Олмира Нұрмахан, Руслан Тілеуберді, Гүлмаржан Молдадос, Turan News.